Арма ардақта ғайын, қайырлы күн, қадірменді көрермен. Төл арнаның тікелей эфирінде күн шуақ бағдарламасы, эфир тізгінде күн шуақ жәми. Сәрсенбінің сәтті күнін тіледік, алдағы бір сағат көлемінде әуезді ән, көтерінкі көңіл күй, сырлы сұхбат ұсынатын боламыз. Құмбатты көрермен, Түркияның Стамбул қаласында халықаралық сән көрсетілімі өтті. Өңірдің әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған сәнгерлердің арасында облысымызға танымал дизайнерлерде болды. Шет елде сән көрсетілімінде ұлттық нақыштағы киімдерімізді паш еткен сәнгерлеріміз бүгін біздің студиямызда қонақта. Таныс болыңыздар. Гүлназ Смайлова сән көрсетілімдерінің ұйымдастырушысы, сондай-ақ өңірімізге танымал дизайнерлер Ботагөз Әдетова, Жәмила Өтепқалиева, Гүлім Жалауқызы. Хош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңызды арнап, бағалы уақыттарыңызды бөліп, күн шуақтың төрінен табылғандарыңызға көп көп алғыс білдіреміз. Алдымен сұхбатымызды осы бір Түркияда өткен халықаралық сән көрсетілімі жайында бастайық. 25-26 қаңтарда Түркия елінде Стамбул қаласында Fashion Week Istanbul деген сән показы өткен болатын. Сол кезде біз 2023 жылы қазан айында шақырту алған болатынбыз. Себебі бұл ұйымдастырушымен біз где-то 5 жыл көлемінде контрактпен договор бойынша жұмыс жасаймыз. Келісім шартпен жұмыс жасаймыз. Содан келе мынағы 5 жыл ішінде біз сол кісімен тығыз байланыстымыз. Себебі ол біздің проектіні қолдайды, біз оның проектісін қолдаймыз. Ол Айдын Ачык деген мынағы Стамбул Fashion Week, Каппадокия Fashion Week, Мардин Fashion Week, сосын Европадағы Амстердам Fashion Week-тің президенті болып келеді. 2021 жылы біздің Орал қаламызға келіп, бұл кісі біздің Уральск Fashion Week жобасын қолдаған болатын. Содан бері келе, банағы 2023 жылы біз деген сол кісінің шақыртуымен Каппадокия қаласында болып келдік. Және де биыл 2024-те Стамбул, манағы өзіміздің 24-ші жылымызды Стамбул қаласынан бастадық. Керемет жаңалықпен басталып жатыр ғой. Әрине, керемет жаңалық. Содан кейін біз сол показдан кейін тағы да шақырту алдық. Буквально келесі айда біз Мардин қаласына, Түркия еліндегі Мардин қаласына өзіміздің банағы сән топтамамызбен баруымыз керек болды. Қазір пока дайындық үстіндеміз. Наурыз айындағы сән көрсетілімі дайындық басталды екен болады? 7-9 наурыз күндері Мардин қаласында Fashion Week Мардин деген показ өтеді. Соған біз уже дайындық үстіндеміз. Біздің манағы Стамбул қаласындағы біздің киім үлгіміз бүкіл көрермендерге ұнағандықтан осы коллекцияны, арнайы прям осы коллекцияны алып кел деп ұсынған болатын бізге. Дегенмен де біз бұл коллекцияның кейбір дизайнерлер сатылымға қойды, тағы да сол сияқты біз жаңадан басқа топтама дайындық үстіндеміз. Керемет. Осы бір сән көрсетілімінде өздеріңізден басқа, елімізден тағы да қандай дизайнерлер болды? Жалпы Орал қаласынан жалғыз біз. Қазақстан бойынша Ақтөбе қаласы, Алматы қаласы қатысқан болатын. Және де Қырғызстан елінен дизайнерлер болды, Түркияның өзінің атақты дизайнерлер қатысты. Бұл деген екі күн болды. Біз екінші күні 26 қаңтарда қатысқан болатынбыз. 25 қаңтарда бірінші күні показ болған кезде біз бара алмай қалдық, себебі самолетта болдық деген сияқты. Ол кезде кімдер қатысқанын мен ұмытып қалдым, көрген жоқпын шыны керек. Екінші күні қатысқан дизайнерлерді танимыз, көреміз, білеміз, сол сияқты ғой. Негізгі бұл показ обмен опыт дейді, тәжірибе алмасу бағытында біз сондай сән показдарды сән көрсетілімдеріне барып тұрамыз. Жалпы мен қателеспесем, бұл коллекция, бұл топтама бір дизайнердің емес, бірнеше дизайнердің еңбегінің арқасында шықты ғой. Иә, бұл деген бұл жұмысты целый команда, өзіміздің командамыз бар, соның команданың бүкіл дизайнерлері атсалысқан болатын, қатысқан болатын. Иә, бұл деген жалғыз дизайнер емес, бүкіл біздің тобымыздың жұмысы деуге де болады. Уральск Fashion Week деген бізде өзіміздің тобымыз бар, себебі бізде Орал қаласында сән апталығы өтеді. Біз оны 2017 жылы қолға алған болатынмын. Сол кезден бастап, бота, Жәмила, Гүлім
сол кезден бастап, біз жұмыс жасай бастадық. 2020-шы ма, 2021-де ма, мен өзім уже топ қыла бастан. Сол командамыздың дизайнерлерімен бірге жұмыс жасаймыз деп. Жиналыс жасағандай, ана 2023 жылы мына қыздарға, мен өзіміздің топтағы қыздарға ұсыныс жасадым. 2024-ті қалай қарайсыздар, егер де біз жеке-жеке дизайнер болып емес, топ болып шықсақ. Себебі бір-бір дизайнер енді показға, шетелге жалғыз бір дизайнерден емес, бәріміз барайық. Көрек, елді көрек, жерді көрек деген сияқты ғой. Үлкен тәжірибе болады ғой. Үлкен тәжірибе алмасайық, басқа дизайнерлермен деген сол сияқты. Бүкіл қыз дизайнерлер қолдады бұл идеяны, сол осы бұл командамыз 2024 жылы команданың жылы деп біз қойдық. Керемет. Осы бір әлемді таң қалдырған керемет киімдердің авторларына сөз кезегін берейік біздің танымал дизайнерларымызға. Гүлім ханым. Қош келдік бірінші. Шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Бұндай шетелдік сән көрсетілімдерінен шоу ол әр дизайнердің. Былай қарағанда, әр дизайнер үшін үлкен мүмкіндік, өйткені бір кішкентай қалада немесе Қазақстан ішінде шектеліп қалмай, ол өзінің мүмкіндігін басқа шетелдерде таныталады, және шетелдік дизайнерлерден жаңағы пікір алмасу, тәжірибе алмасу мақсатында көптеген өзіне білім алады деп ойлаймын. Жақсы мүмкіндік. Бұл жолы 2024 жылы біз Стамбул қаласынан бастадық. Оған дейін көптеген жаңағы Гүлназдың бастамасы бойынша көптеген шетелдерге шақырту алып, соған қатысқан болатынбыз. Дубай қаласының экспосына, арнайы Қазақстан тәуелсіздік күніне арналған экспоға қатысқан болатынбыз. Және Баку қаласына барған болатынбыз. Көптеген жаңағы шетелдерге шақырту алып, осындай нелерге шығып тұратын жайымыз бар. Және де Қазақстанның басқа қалаларында шыны керек көптеген қаласында болдық деп айталамыз. Түрлі шетелдерге осындай топтаманы алып барып жүрсіздер, ал біздің ұлттық киімдерге деген өзге ұлт өкілдерінің көзқарасы қандай? Негізі шетелдік жаңағыдай сән көрсетілімдерде көбіне ашық киімдер, жаңағы сәнді кешкі көйлектер көрсетіліп жатады, иә. Именно біздің Қазақстаннан баратындар көбіне жаңағы этникалық, біздің өзіміздің оюларымызға, сән жаңағы түрлі-түрлі әшекелерімізге бай нені апарамыз ғой, материалдарды апарамыз ғой. Сол кезде олардың жаңағы несі эмоциясы күшті болады, жақсы қабылдап жатады. Осы жолда сол Стамбул қаласында жақсы қабылдады. Керемет, рахмет, Сәмиля ханым. Қайырлы күн. Біздер енді осы жолы шыққанда көптен бірнеше жыл болды, екі жылдай Құндыз тақия деген Орал қаламызда шебер бар. Мықты тақиямен айналысады. Жаңағыдай сол екеуміз, Құндыз екеуміз бірлесіп бірнеше екі жылдай болды жұмыстанып жатқанымызға. Екеуміздің жаңағы бірге істеген коллаборациялық жұмысымызды көпшілік ұнатты. Сондықтан осы жолда жаңағыдай бірлесіп образдар шығардық десем де болады. Енді көпшіліктің эмоциясы білініп тұрды жаңағы шетелде шыққанда. Содан кейінгі де жақындап жаңағыдай телефон номерімізді алып, Инстаграм парақшамызды алып тапсырыс бере бастады. Сол кезде уже Стамбулды қазақтар десек те болады. Тапсырыс беріп жаңағыдай шапандарымызға, біздер енді өзіміздің жұмысымызға 19-шы ғасырға дейін қолданған бұрынғы таза жаңа қолдың текстерін саламыз. Бұрынғы біздің ата-бабаларымыз көбіне оюды толтырып бүйтіп салмаған ғой. Көбіне бізде жаңағыдай әжелеріміз қолдың жұмысымен, тігіспен, неше түрлі жаңағы тесмамен сондаймен жасаған екен. Соны біздер зерттеп, біліп, жаңағыдай үйреніп, өзіміз қолданып жатырмыз жұмысымызға. Қазіргі заманға сай болғанмен, сол бұрынғы өзіміздің тігістерді жаңалап жатырық десек те болады. Енді Стамбулға барған сапарымыз өте қызықты болды, және де жаңағыдай өзіміздің апарған коллекциямызды біздер көшеде жүріп көрекші деп шештік. Өзіміз қыдырған кезде киіп жүрдік. Бір керемет әсерде болдық десек те болады. Себебі қай жерге бармасақ та, Сүлейман мешітіне барсақ та, басқа жерде көшеде жүрсек те жаңағыдай қырғыз ағайындар жүрді, барлығы жақындап суретке түсті. Стамбулдық тұрғындардың өздері жақындап сұрап, жаңа тарихын сұрап, суретке түсіп қоймай жаңа біздің данныйларымызды алып, Инстаграмымызға жазылып, өте сондай қызығушылық танытты.
Жалпы айтып жатырмыз ғой, бұл топтама бірнеше дизайнердің еңбегінің арқасында туындады деп, ал сіздің қолыңыздан шыққан қанша киім үлгісі осы топтамаға қосылды? Бізде жаңа айтқандай, Қындыз Тақия екеумізден 5 киім шығардық. 5 дана, 5 образ. Біздер осылай топтасқан себеміз жаңағындай, біздің Орал қаламызда да шеберлер көп қой. Жалғыз бір-бірлеп шыққанда бір-бір адам танылмай, барлығы жұмыс жаңа, Қындыздың да жұмысы өте сондай тянақты, жақсы, өзіндік бір ерекшелігі бар. Соның барлығы танылсын деген ниетте, барлығының ботаның өзінің қолтаңбасы бар гүлімнің, бірақ та соны бәріміз бір неге бір қазақша нақышқа салып, шығаруға тырыстық. Барлығы жалпы қаламыздағы шеберлер көбірек танылсын деген ниетпен. Керемет, рахмет. Ботагөз Мұратқызы, өзіңізге де сөз кезегін берейік. Рахмет, осыны айтып бізді шақырғанымызға көп-көп. Алдымен жаңа қыздар айтып кеткенде барлығы орынды, барлығы барып келген сезіміміз өте керемет. Яғни осыған дейінде басқа елдерге барып келген болатынбыз. Соның ішінде Стамбул ерекше болып танылды, өйткені біздер бұл командамен барғандықтан. Оған дейін жеке дизайнер ретінде барып жүрдік. Оған қарағанда осылай айтып... Микрофонды қосып жіберейік. Осы командамен барған жұмыстарымыз елге танылып, сол жақтағы қазақ ұлттық киімімізді паш етіп, яғни сояқтағы тұрып отырған қазақтар, басқа ұлттың халықтары біздерге кәдімгідей қуанышпенен, қошеметпенен қарап, ілтипаттарын білдіріп жатыр. Біздер оған қуаныштымыз бәрімізде. Осы алған бағытымыз өшпей алға қарай тек дамы берек деген ойдамыз бәріміз. Осы апарған коллекциямыз, яғни этникалық бағытта болды. Оған дейінгі өзіміздің шығарып жүрген әр дизайнердің өзінің қолтаңбасы бар, яғни біреуі стильдері ғой, енді әр кімнің өз қолтаңбасы, яғни біреуі современный дейді, яғни заманауи бағытта шығарамыз, заман талабына сәйкес модельдер шығарып атамыз, ал осы барған бағытымыз тек қана этникалық үлгі болғандықтан бәріміз осындай жолмен бардық. Бұл сіздің Түркия еліндегі алғашқы сапарыңыз емес қой? Жоқ, иә, дұрыс айтасыз, бір алғашқы емес, оның алдында Каппадокияға барған болатынбыз 23 жылы, жаз июнь айында болу керек, иә, шілде айында. Ал өзге ұлт өкілдерінің біздің киімдерімізге деген қызығушылығын сіз де байқаған боларсыз? Әрине, олардың кәдімгі тек қана киімге ғана емес, осы да бір ерекше әнмен шықтық, яғни рухты, рух беретін керемет әсерлі ән. Ұлттық сезімімізді білдіріп тұратын. Иә, қазақтар келе жатыр деген, қазақтар келе жатыр деген ән болатын, яғни сол аттың шабысы дүркіреген тулаған, соның бәрін қосқан кезде адамдардың эмоциясы ерекше болып, бәрілігі тұрып, кәдімгідей, яғни подиум біздерде П-образный болды ғой, П-образный болған кезде аяқтағы шығып келе тұрған модельдерді уже тұрып, бәрілігі видеоға түсіріп, керемет сезім болды енді, бәрі қолпаштап жатыр. Керемет, рахмет. Қымбатты көрермен, бүгінгі студиямыздың меймандарына қояр сауал, жолдар ақжарма тілектеріңіз болса, 28-58-69 байланыс номерлері сіздер үшін жұмыс жасап тұр, ал біз кезекті Таңшолпаннан Тарту айдарына береміз. Нью-Йорк, Лондон, Париж, Милан – бұл әлемдегі ең әйгілі сән апталықтары өтетін қалалар. Оның екеуінде белгілі брендтермен бірге біздің ұлттық нақыштағы киімдерімізде таныстырылды. Этнолог-дизайнер Ханым Айдаштың су жаңа коллекциясы «Құмдағы іздер өрлеу» деп аталады. «Құмдағы іздер» мен үшін бітпейтін әңгіме, бітпейтін сән. Сондықтан Италияға барған топтамама мен кішкене өзгешілік қосып, тағы да бір төменің үрілеуін, тағы да бір жолаушының керуенге қосылғанын, оның бір керуенге бір жаңа, басқа елдің бір сәнін үлгіретінде көрсеткенін, сол құмда қалған іздерден кішкене
әдемілік, саз, әуен қосып, өзімнің жаңа топтамамды апара жатырмын Парижге. Дизайнер бұл топтаманы 2021 жыл әзірлеген. Ол жыл сайын сан ғылып, сән ғойларды тәнтетіп келеді. Қызыл құм, ашық аспан, шақырайған күн, айтуынша ен даланың көркем көрінісі аталмыш коллекцияның туына арқау болған. Балалық шақта менің үйімнің жанында жібек жолы соқпаға өтетін. Енді үйдің ар жағында бір 200 метр. Сол жерде мен үнемі ойнайтынмын. Бірше сынық тауып аласың. Сырғаның сынығын тауып аласың, әр түрі дене тауып аласың. Енді осындай сән апталықтарына барғанда, сол балалық шаққа, сол құмдағы іздер, сол жібек жолы соқпағына ораламда, тағы да бір сән әлемін бастаймын. Дизайнердің таңдай қақтырар туындылары дәл осы бөлмеде әзірленеді. Және дәл осы бөлмеде қазір алдағы Париж сән апталығына да дайындық өтіп жатыр. Париждің өзінің аурасына, Париждің қабылдайтын алаңына байланысты бір-екі лукты қосамын. Франция астанасында өтетін апталық от кутюр деп аталады. Мұндай шараға қатысу үшін тігінші болу жеткіліксіз. Сән мен идея ұтымды ұштасып, мата мен дизайн шебер үйлесу керек. Билғы фэшн уикке осы талапқа сай, ханым Айдашсында 20-ден астам модельер қатыспақ. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасы тікелей эфирдегі өзімізді одан әрі қарай жалғастырады. Адам көркі шүберек деп айтып жатамыз ғой. Жай ғана шүберекті, матаны түрлендіріп, түрлі образ жасап шығару, киім дайындау оның өзі үлкен еңбек. Шығармашыл жансыздар ғой, шабытты қайдан аласыздар? Өзіме келсем, шабытты ең алдымен сән апталығына дайындалған кезде бір ең бірінші әуен таңдаймыз ғой, жаңа біздің коллекциям шығатын әуен таңдаймын. Мен өзім ең басты әуенмен бастаймын. Ізденісте боламын, жаңағыдай қазақи рухты әндерді, күйлерді, ансамбльдердің жаңа шығармаларын таңдаймын. Сол кезде өзіме ұнағанын жалпы бір күн таңынан кешке дейін соны қосып қоямын. Тек қана сол әуенді қосып қоямын да, соны тыңдап жүріп, жаңағыдай ойлар келе бастайды, қағазға түсіре бастаймын, қайта-қайта тыңдаймын жаңа сол әуенді. Сол әуен арқылы маған шығып кеткен елестейді. Рухты әндер шабыт сыйлайды ғой. Рухты әндер шабыт сыйлайды десем де болады. Жаңағыдай топтама шығып кеткен көзіме елестейді, сол кезде сызып-сызып не істеп аламын, қағаз бетіне түсіріп аламын. Содан кейін барып, жаңағы мата таңдау басталады. Одан кейін жұмыс барысы арғай. Бірақ та сол сызба сызған менен жұмыс істеу барысында ойға келе береді, соншалықты жұмыс барысында өзгеріп отырады. Бір сол қағазға сызылған сызбадан одан да керемет болып шығады түпкі нұсқасы. Керемет, рахмет. Гүлім ханым. Бізде сол жаңағы қазақ болғандықтан домбыраның үні құлағымызға сіңіп өскен адамбыз ғой. Сол күйлерді тыңдаудан, қазір бізде Қазақстанға танымал Хасақ деген этногруппамыз бар. Соның музыкалары адамға үлкеніне береді жаңағыдай. Шабыт береді, және түрлі ойда жүрсең де бір жақсы адамға көңіл күй сыйлайды да. Және көлікте жүргенде сол өлеңдерді тыңдап, сосын жаңағыдай кейде болады, шабыт келмей, не тігетініңді білмейсің. Сол кезде мата дүкендерді аралаймыз, қандай мата өзімізге сәйкес келеді деп. Сол кезде де біз матаға қарағанда тек қана матаны қарап қоймай, біз өзімізге керекті образды көреміз да. Мысалы, жай адамға мата болып көрінуі мүмкін, а бізге ол уже көлек болып, нәжағына бірдеңесін сызу керек болып, сөйтіп елестейді. Содан жайлап жазып-жазып бастаймыз. Сосын оны жасап жатқанда мынаңда тағы басқаша шабыт келеді. Шабыт ашылса, ол жаңа гүлдене түседі коллекция. А шабыт болмаса, қалай бастадың, солай сонымен қатып, сон шығара қоямыз. Әр нәрседен әдемілік көруге тырысасыздар ғой. Әрине. Ботагөз ханым, сіздің шабыт шақырудағы техникаларыңыз қандай? Менің шабыт шақырудағы техникам, ең алдымен нарықта өзіңіз іздегенді таппайсыз ғой, қайда барсаңыз да. Сондықтан ең бірінші маған керек деген нәрседен басталады менде. Маған керек, яғни осылай былай істесем қалай болады деген уже идеялар келе бастайды. Сондықтан қағаз бетіне жаңа қыздар айтқандай түсіріп алып жатамыз. Одан соң жаңағы айтқан матаны көре тұра біздер уже бір силуэт қалыптастырамыз.
яғни матаның ойуларына қарап, мен мына ою деген мына шапанның бет жүріп, мына жеріне салып жіберсе қалай болады, ойылап келіп, мынандай етіп ойусызса қалай болады деген идеяларменен шабыт солай келе бастайды. Керемет, рахмет. Жалпы бүгінде шетелдік және отандық дизайнерлердің басын қосатын сән апталықтары қаламызда да жиі өтіп тұрады. Оның негізгі ұйымдастырушысы Гүлназ ханым, өзіңіз осындай ой қай уақытта келді? Жалпы 2016 жылы өзім модельін агенсіп ашқан болатынмын. Сол кезде қаза ұтқанда біздің модельдер манағы ол кезде сән апталығы деген ұғым болмады ғой бізде. Бір күні бізді Астана қаласына сән апталығына шақырған болатын. Астана қаласына қатысқаннан кейін менде ой туындады. Ал неге мен өзімнің модельдеріме Урал қаласында, өзіміздің қаламызда өткізбеске деген сияқты. 2017 жылы сол идеяны қолға алып, Уральск Fashion Week деп название қойдым да, атын. И сөйтіп 2017 жылы жылына екі рет сән апталығын өткізе бастадым. Ол кезде жалпы мына тек қана Урал қаласының манағы дизайнерлері қатыса бастады. Ботагөзбен басында жұмыс жасай бастадық. Сөйтіп ең алғашқы дизайнер Ботагөз болды жалпы 2016-17 жылдары. Бірге бастадыңыздар ғой. Бірге бастағанда мен оған ұсыныс жасадым. Ол кезде дизайнер деген ұғымда болмады. Шына керек. Ателье болып, тігінші болған адамдар, да? Сосын соларға ұсыныс жасадым. Давайте, осындай мен ұйымдастырушымын. Показ жасайықшы. И сразу келісім беріп, біздің кішкентай модельдерге киім тіге бастады. Солай-солай басталып кетті де, басында енді уровень жоқ, қандай. Урал қаласындағы қытай қандай ресторандарда жасайтын едік. Содан келе шетелге шақырту ала бастағаннан кейін біздің уже тәжірибеміз өседі ғой. Былай қарайсың, зерттейсің шетелде. Софиті деген не, свет деген не, LED-экран деген не. Ол кезде ондай ұғым болған жоқ бізде. Светтің жарығымен модельдер жүріп кетсе, соған мәз біз ғой. Мысалға дизайнерлер өз коллекциясын жасаса да мәз соған ала, сол сияқты. Содан кейін шетелге шыға бастағаннан кейін манағы ең бірінші шетеліміз біздің Азербайджан Fashion Week болды Баку қаласында. Содан кейін Москваға, содан кейін Дубайға. Сөйтіп тоқтамаста кетіп қалғансың ғой шетелге. И содан кейін шабыт келе бастады да, неге біз шетелге шыға береміз? Неге шетел бізге келмеске деген сияқты. Содан кейін Өзбекстан қаласын еліне, Таджикистан еліне, Азербайджан еліне, Қырғызстан еліне ұсыныс жасадым. Мынандай бізде показ болады. Уральск Fashion Week деген өзіміздің жеке жобамыз. Қалай қарайсыздар бізге келуге деген? Оларда сол жобаны манағы қолдап, бізге Урал қаласына Ташкенттен, Бішкектен келе бастады. Содан кейін манағы Түркия елінде манағы Айдын Ачык үлкен кісі ғой, енді жасы да болса үлкен, біздің проектіні қолдап, өзі манағы Стамбул қаласынан пересадка Астана арқылы, енді бізге Оралға қиын ғой негізі түсі, пересадкамен бүкіл дизайнерлер пересадкамен келеді бізге. Сол келіп біздің показымызды қолдап, сол кезде 2021 жылы біздің показымызды қолдап, бұл кісі маған екі елге путевка берді. Каппадокияға, сыйлады, Каппадокияға манағы ботаны жібердік. Сосын Стамбул қаласына біз Ақтау қаласының бір дизайнерін жіберген болатынбыз. Және де 2021-де да біз Жәмиля екеуміз Каппадокия қаласына бардық. Керемет. Жалпы айтып жатырсыз, жылына екі рет. Демек, сіздің қолдауыңызбен, сіздің бастамаңызбен осы уақытқа дейін өңірімізде қанша сән көрсетілім өтті? 2017 жылдан бастасақ, 2024-ке дейін. 7-ші сезон болып жатыр бізде. То есть бізде деген показ 1-ші сезон, 2-ші сезон, 3-ші сезон деп бөлеміз ғой. И биыл 2024 жылы 7-ші сезон болады. Рахмет. Ботагөз ханым, өңіріміздегі алғашқы сән көрсетілімдерінің бастамасында өзіңіз де болыпсыз. Алғашқы топтамаңыз қандай еді? Қазіргі мен салыстырса, әрине өте тәжірибе жоқ, яғни ательені енді-енді бастап жатырған кезім. Яғни Гүлназ мені Инстаграм арқылы, Инстаграм парақшасы арқылы тауып, маған ұсыныс тастаған болатын. Сол кезде әрине ондай ұсыныс келсе ең алғашымен қуанасың. Неге көрмеске, яғни тәжірибе жинамасқа деген ой келеді. Сонымен бастап кішкентай қыздарға жасы 5 жастан бастап 15 жасқа дейін ау деймін, қателеспесем. Сондай балапан бүлдіршіндерге тіккен болатынмын. Ол бір екі коллекциясы әлі менде көз алдымда тұр, ешкімге бермедім, ешкімге сатпадым, иә. Яғни бұл бір естелік, бір тарих болып қалсын деп 2016 жылдан. Қазіргі уақытта, қазір мол тәжірибенің арқасында деп айтайын,
Бір топтаманы дайындауға қанша уақыт жұмсайсыз? Бір топтаманы дайындауға негізі асығыс тіккен болатын болсақ, бір күннің ішінде или болмаса екі күннің ішінде тігіп бітіруге болады. Ол енді тапжылмастан отырып, ештеңеге алаңдамай, бүкіл басқа шаруалардың бәрін ысырып қойған жағдайда. Ол тек қана ботаның қолынан келеді. Сондай шабытпен, сондай жылдамдықпен тігіп шығаруға болады. Сіздердің де осы сән көрсетіліміне қанша уақыт жұмсайтындарыңызды біле отырайық. Толық бір топтаманы дайындау үшін қанша адам еңбек етеді? Жалпы негізі атақты дизайнерлер қарап отырсақ, бақылаймыз Айды Кауменованы, жаңа Дана Набей сияқты. Олар 3 ай бұрын дайындайды топтаманы, 3 ай бұрын командасымен бірге дайындайды. Ал бізге қазір бізге келетін болсақ, біз жаңа-жаңа команда жинап, жаңа-жаңа дамып келе жатырмыз. Тәжірибе жинап, сондықтан басында барлығын өзім жасайтынмын. Барлығын жаңа эскизді де ойластырып, матаны да өзім таңдап жүрем. Тігуі де барлығына өзім жүремін. Ал қазір қасымда команда жиналды. Команданың болғаны жаңағыдай жақсы, тезірек бітуіне. Былай енді біздердің өзіміздің тапсырыстарымыз бар, жаңағы тұрақты уже тұтынушыларымыз бар. Сондықтан жұмыс көп болғаннан кейін жалғыз адамға өте қиын болды. Сол себептен жаңа сән апталық болады деп бізге алдын ала бір ай бұрын айтқан менде, біздер сондай жұмыстармен жүріп жалғыз жүргендіктен әрі кетсе бір апта қалғанда дайындаламыз. Бір аптада осындай дүниені шығарамыз. Енді ол бір адамға өте қиын. Сондықтан қазір Аллаға шүкір командам бар. Командаммен бір екі аптада дайындап шығарамыз. Керемет. Гүлім Жалауқызы, өзіңізден де біле отырайық. Негізі тойдың боларынан боладысы қызық деп, сол қазақ негізі тірелгенде тақалғанда қимылдап бастаймыз ғой. Негізі бізге мынандай уақытта мынандай фэшндар болады деп жылдың басында айтылады, иә. Соны біле тұра біз почему-то бір жайбарақат, беймарал күйге түсіп аламыз да. Шабыт күтеміз. Жүреміз шабыт күтіп, шабыт қашан есігімізді қағады екен деп. Сосын тақалғанда сол 14 күннің, 2 аптаның көлемінде. Шабыт келгенде алмайтын асу жоқ қой бірақ. Иә, ол әрине солай. Және қасымда екі көмекшім бар, қыздарым арқылы сол сызып, қиып, бірге тігісіп көмектесетін. Жалпы әр сән көрсетіліміне түрлі көздің жауын алатын туындылар, топтамалар жасайсыздар. Дегенмен ол әр сән көрсетілімде әртүрлі топтама болады. Бір уақытта кішкентай бөбектерімізге арналған болса, бір уақытта этнос стилде болады. Ал сіздерге осының қайсы жандарыңызға жақын? Қандай матамен жұмыс жасаған жеңілірек? Жалпы сол өзім жолымды дизайнер болып қалыптасып бастаған жолды этностильді да бастадым. Барлық менің тұтынушыларым сол бағытты мен қабылдады. Негізі содан кейін өзімнің бағытымды өзгертіп көруге тырыстым, бірақ та мені ол жағынан уже былай айтқанда дұрыс қабылдамайды. Мен сол этно бағытта жаңа қазақи өзіміздің ой өрнекті салу арқылы күнделікті киімге болса да, жаңа спорттық киім болса да, сахналық киім болса да, сол бағытта мен адамдардың естерінде көбірек жатталып қалғанмын. Сондықтан сол жолды таңдап, сол жолмен келе жатырмын. Әлі өзгертуге ойы бар, бірақ та қазір емес. Қандай матамен жұмыс жасаған жеңілірек өзіңізге? Өзім табиғи маталар мен жұмыс жасағанды жөн көремін. Жаңа леон матасы, питек деген сияқты жаңа шапандарға. Шетелде себебі жаңағыдай шифон дегенді көп қабылдамайды. Олар табиғи маталарды жақсы көріп, жақсы бағалайды. Жаңа өтімділігі де артынан сән апталынан кейін тез өтетін жаңа табиғи маталардан тігілген топтамалар. Топтама дайындау алдында ол сән көрсетілімінің қай жақта өтетіні, қандай деңгейде өтетіні де маңызды ғой. Әрине маңызды. Біздер өзіміздің Қазақстанның ішінде или немесе осы Орал қаласында өтетін сән апталықтарына әркім өзі қандай стильді қалайды, жүрегі қалап тұр, сол бағытта жұмыстана береді. Ал бірақ та шетелге біз бір ауыздан өзіміздің мысалы қазақилығымызды көрсетуіміз керек, ұлтымызды, салт-дәстүрімізді көрсетуіміз керек. Сондықтан ешқандай жаңағыдай сөзсіз өзіміз бір ауыздан этно жағын апарамыз шетелдіктерге. Және де ол жақта өте жаңа таңдана көбісі айтады ғой,
қазақтар араб құл болып бара жатыр деген сияқты әңгімелер, сөздер көп шығып жатыр қазір. Сондықтан шетелде мына кимешек пен көшеде жүрсек, бұл қазақтың өзінің ұлттық киімі бар екенін белгісі, таңданады, сұрайды, тарихын сұрайды. Қазақтың, мысалы, өзіміздің кимешектің өзінде үлкен тарихы бар, жатқан. Соны шама келсе жаңа тіл білмесек те, телефондағы перевод арқылы барын түсіндіріп береміз. Олар да соны уақыттан қиып, бәрін тыңдап тұрады. Оның өзі үлкен қызығушылық қой. Керемет, рахмет. Гүлім ханым, сізге қандай маталармен жұмыс жасаған? Ұнайды. Бәрімізде енді негізі көбіміз табиғи маталармен жұмыс жасаймыз, және натуральный, деп айтады, таза маталармен. Мен көбіне велюр матасын, мақпал матасын пайдаланамын, барқыт маталарын, және де капрон, органза, сондай маталарды пайдаланамын. Бізде мысалы дизайнерлерде қарап тұрсақ, бізде әрқайсымыздың өзіміздің жаңағыдай қолтаңбамыз бар, иә. Жәмиләда өзінің киім үлгісіне сай, мысалы, қол тігістерін пайдаланады. Және құрақ құрау арқылы, оюларды құрау арқылы сондай көп жаңағы шықма жұмыстармен көп айналысады. Бәріміз де сондай шықма жұмыспен айналысамыз, ал мен бірақ келетін болса, мен моншақта отырған жақсы көремін. Мысалы, менің вышивкам жаңағы кестелеуім моншақпен болса, бұл Жәмиләнікі жаңағы жіптермен, өзінің жаңағы жіңішке-жіңішке жіптермен, шүберектермен жаңағыдай құрап жасалған жақсы көреді. Ботада сондай бір екі стильді қосып, стилизациясын жасап, әркімнің өзінің қалыптасқан қолтаңбасы бойынша жұмыс жасаймыз. Керемет, рахмет. Біздің дизайнерлеріміз айтып жатыр ғой, ойы өрнектен алыстай алмадым, ұлттық стиль менің жаныма жақын деп. Ал осы дизайнерлеріміздің арасында Ботагөз ханым өзіңіз сияқты түрлі бағытқа туынды жасап жүрген. Спорттық бағытта да, ұлттық бағытта да, сәнді заманауи көйлектерде де. Қайсы жаныңызға жақынырақ? Негізі жаңа айтып отырғандай, заманауи, яғни көшеде киіп алып жүре беретін стиль өзіме жақын. Соның ішінде шапанға болсын, мейлі жидекке болсын, мейлі көйлекке болсын, ұлттық оюымызды немесе тесмамызды кішкене ғана енгізіп жіберсек, соның бір өзі изюминка болып табылады ғой. Сол стиль өзіме қатты ұнайды. Енді шетелге шыққанда өз алдына, но өзіме өте жақын. Яғни корсет істеген кезде де ішіне тесмамыз салып, еле болмаса, көбіне біздер андай маталармен жұмыс жасаймыз. Принт қазақша стиль. Яғни сол принтті қолдана отырып, біздер киімге үйлесімдірігін табамыз. Рахмет. Жалпы дизайнерлердің арасында өзіңді таныту үшін сән апталықтарына қатысу керек деген ұғым бар ғой. Ол оңай жұмыс емес, құны да арзан тұрмайтынын білеміз. Ал сіздерге осы сән апталықтары қандай пайдасын келтіріп жатыр? Басында жұмысты бастаған, ательені жаңадан ашып, жұмыстана бастаған кезде, біз енді ешкімге танылған жоқпыз ғой. Сол кезде тапсырыс берушілердің жаңағы бағасына келсек, өте төмен бағада жұмыс танып жүрдік. Тапсырыс беретін адамдарға өте төмен бағаны ұсынып жүрдік. Себебі бізде жаңадай танылым жоқ, жаңадан бастап келе жатқан. Ал мына сән апталықтарына қатысу, ол бізге үлкен септігін тигізеді, жаңа танылуға, брендтің танылуына. Қазіргі соның арқасында, түрлі-түрлі сән апталығына қатысудың арқасында, мысалы, менің киімімді көшеде киіп келе жатқан адамның, мынау Жәмиләнің қолтаңбасы ғой деп танып жатады. Сол үлкен сән апталықтарына қатысқанның арқасы деп білем. Және де қазіргі менің жеткен жетістігім, өзімнің қолмен жасаған жұмысымды өте жоғары бағада сата аламын. Ал егер де мен сән апталығына қатыспай, сол бір бағытта, бір деңгейде отыра беретін болсам, сол тұтынушылармен жаңағы арзан бағада солай қалатын еді. Қазір көп нәрсе өзгерді. Жаңағыдай өзіміздің Қазақстанда емес, тіпті шетел Дубайға барды. Дубайда да өзіміздің қандастарымыз тұрады, жастар жұмыс істейді. Сол кезде де менің туындыларымды өте қызығушылықпен алған болатын. Біздер осындай Дубайда, осындай қазаққа кейінгіміз келеді деген сияқты тапсырыс беріп тұрады. Керемет, рахмет, Гүлім ханым. Негізі шетелдік азаматтар біздің жаңа қазақтарға қарағанда больше бағалайтын сияқты, жоғары бағалайтын сияқты. Оны өйткені көзіміз жетті Дубайда болғанда және кеше Стамбулда болғанда көптеген қызығушылық танытып, тақиямызды ұстап көріп, қалай келген, қалай шыққан, бұны неге деп сұрап жаңағыдай өздерінің қызығушылықтарын танытып жатыр. Және де көптеген жаңағы нелерге
ойларымызға мән беріп сұрап, жаңа жәмелет көтті тарихын сұрап деп, сол сияқты көп деген жаңағыдай адамдардың қызығушылығын танытып жатыр. Және де бұл жаңағы сән апталықтарына қатысу адамға біріншіден сенімділік береттейм, екіншіден жеке брендтің қалыптасуын көмектеседі. Және адамда уже бренд қалыптасқасын, және өзіне деген сенімділік қалыптасқасын, ол уже жаңа сенімді түрде айналасына саталады деп ойлаймын. Өзін туындысын. Жауапкершілікті артады ғой. Әрине. Ботагөз ханым. Негізі еңбекті бағалаған адам қандай сумма қойсаң да, қандай қақ қойсаң да, қалай да алуға ұмтылады, тырысады. Өзінің ұнатқаны болған кезде, өзінің қалауын тауып тұрған жағдайда қайғай адамда керемет сезімде қалу үшін, сол нәрсеге қол жеткізу үшін белгілі бір құнын беруге дайын тұрады. Қанша сумма десең де ала салам деп айтатын жандар болады. Оларға ерекше бағалайтын адамдар әрине. Оларға рахметімізді айтамыз. Түсіне білгенге, өткені екінің бірінің қолынан келе бермейді. Шықма жұмыспен айналысу, терпение деген бар, яғни жетпейтіне. Ал бұлай тұтынушыларға қарағанда әрине өзге ұлттың адамдары көбіне қызығып алғылары келіп, сұраныс білдіріп жатады. Орал қаласында бізде жаңадан дамып келе жатыр ғой. Біздің жұмыстарымызды көбіне Шымкент қаласы, Атырау, Ақтау қаласы, Ақтөбе қаласы көбіне тапсырыс береді. Ал қазіргі біздің Оралдың тұтынушылары жаңа-жаңадан сондай этнобағытқа жаңа-жаңа үйреніп келеатыр, қызығушылық. Дегенмен аяқ алысы жаман емес өңіріміздің. WhatsApp әлеуметтік желімізге келіп түскен хаттарды оқи өтейін. Сәлеметсіздер ме, дизайнер Еңсегенова Гүлім Жалау қызына және қасындағы әріптестеріне үлкен шығармашылық табыс тілеймін. Тек үлкен биіктерден көріне беріңдер. Құлсарыдан інісі Азамат деп біздің көрерменіміз хат жолдаған екен. Сәлеметсіздер ме, Гүлім Жалау қызының мамасымын. Қызыма биік шыңдардан көріне берсін, ойлаған армандарына жетуіне тілектеспін. Өзінің еңбегімен жақсы өнерлерін көрсетіп, талай шет елдерге барып келіп жатыр. Аман бол, денің сау болсын. Осы отырған қыздарға қызыма тілеген тілекті арнаймын. Жемісті болыңыздар деп өзінің ақ тілегін арнап жатыр екен. WhatsApp әлеуметтік желімізге хат жазып ақ тілегін арнап жатқан көрермендерімізге біз де алғыс білдіреміз. Ақ тілектерге, игі тілектерге қосыламыз. Шабыттарыңыз шалқи берсін, топтамаларыңыз толассыз болсын деген игі тілегімізді жолдаймыз. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.